Шығармашылық шабыт, тың тәжірибе. Қостанайда жаңа тыныс МД жастар қоғамдық бірлестігінің бастамасымен өткен жастар фест байқауы өз мәресіне жетті. Финалдық бәсекеде 150-ге жуық өнерпаз бақ сынап, өзара үздікті анықтады. Айта кетейік, байқау вокал және би бағыты бойынша ұйымдастырылған. Қостанай қалалық мирас мәдениет үйі көрермендерге лық тола. Себебі мұнда көптен күткен жастар фест байқауы өтіп жатыр. Күміс көмей әнші де, мың бұралған биші де осында. Дәстүрге айналған бұл фестиваль биыл екінші рет ұйымдастырылған. Жүлде қоры 1 миллион теңгені құрайды. Іріктеу кезеңіне 300-ден аса өнерпаз қатысып, тең жартысы финалдық кезеңге өтіпті. Олар 16-23 және 24-35 жас аралығындағы үміткерлер. Ең басты мақсаты біздің талантты жастарды қолдау. Осындай шарамыз Қостанай қаласы әкімдігінің ішкі саясат бөлімінің мемлекеттік тапсырумен өткізіп жатырмыз. Бүгінгі жылы бізде енді финалға өткен 150 адамнан көп қатысты. Бір жыл бұрын дәл осындай жастар фест фестивальді өткіздік. Ол кезде енді бізде 80 қатысушы болды. Мадина Қазбекова вокалмен 7 жасынан бастап айналысады. Осы уақыт аралығында талай облыстық республикалық байқауларын жеңімпазы атаныпты. Тіпті оқу орнының үздік дауыс иесі номинациясы да оған тиесілі. Бұл жолы өзінің сүйікті әнін орындады. Песню я учила уже на протяжении 2 лет. Финалдық кезеңде Селин Дионның «Ай Сурендер» әнін орындаймын. Бұл туындыны 2 жыл көлемінде айтып жүрмін. Дегенмен соңғы 1 айда тиянақты дайындалдым. Іріктеу кезеңдері қиынға соқпады. Байқауға жақсы әсер алу үшін қатысып жатырмын. Себебі сахна мен үшін эмоциямен жылы атмосфера орны. Ал Жәмиля Ғалымжанова байқауда топпен өнер көрсетеді. Финалдық кезеңге ұзақ дайындалғандарын айтады. Сондықтан да жеңістен үмітті. Сахнада заманауи би орындамақшы. Біздің басты мақсатымыз ол жену. Өйткені біз бұл конкурс үшін көп дайындалдық. Және де өзіміздің бар күшімізді қостық сол конкурстың жену үшін. Сол себептен де мен ойымша біз жүлделі орында аламыз. Біздің жанкерлеріміз, ол біздің ата-анамыз және де достарымыз. Байқаудың жоғары деңгейде өткенін көрерменнің ыстық ықыласынан білуге болады. Барлығы да сүйікті өнерпаздарын қолдауға келген. Мәселен, Мұрат Бекежанов бірге оқитын достарына жанкер болып келіпті. Я пришел на это мероприятие нашего города для того, чтобы... Шараға мәдени демалу үшін келдім. Байқау маған қатты ұнап жатыр. Барлық қатысушылар тыңғылықты дайындалған. Сахнада нағыз шоу көрсетіп жатыр. Оқу орнымда білім алатын студенттерге жеңіс тілеймін. Олар Асқар, Мадина және Мәулен. Қатысушылардың өнерін әділ қазы алқасы бағалады. Олардың ішінде арнайы шақыртылған Жан Мұқанов та бар. Ол кино және музыкалық жобалардың продюсері. Айта кетейік, вокал бағыты бойынша жеңімпаздарға 150 мың, ал биден топ жарғандарға 200 мың көлемінде жүлде беріледі. Жанна Режанова, Диар Ахметшин, Қостанай телеарнасы.